Мен жетіммін. Соңғы бөлім. Достар, менің каналыма тіркеліп, лайк басып қойыңыздаршы. Мен алдағы уақытта көптеген қызықты аудио әңгімелер шығаратын боламын. Өйткені мұны үйрететін анамыз жанымызда болмады. Қазіргі таңда қолымнан бірақ бұның барлығы келеді. Мұның барлығын маған өмір өзі үйретті. Тасбауыр туыстарымыз түннің бір уағында үйлерінен қуған кезде осыдан қарада тұр, өзіміз жетіліп, өз қолымыз өз аузымызға жеткен кезде баспанамыз болады, дүние мүлкіміз, тұрақты жұмысымыз болады деп іштей өз-өзіме ант берген едік. Әлі ақ аяғымыздан нық тұрамыз деп сенімді түрде айтқан едім. Аллаға шүкір, қазіргі таңда барлығы бар. Мұның барлығы үлкен еңбек, таза маңдай тердің арқасында келді. 2-3 жерде жұмыс істедік. Ешқандай банктерден несие алмадық. Ешкімнен алақан жайып, қол жайып, көмек сұрамадық. Үйіміздегі әрбір қасыққа дейін өз маңдай терімізбен, еңбегімізбен алдық. Кейде туыстарымызбен араласқымыз келеді. Біз оларға қонаққа барып, немесе оларды біз қонақ қып шақырып, ауыл елді аралап қыдырғымыз келеді. Бірақ біз оларға бөтенбіз. Бізді сәби кезімізден іздемеген қазірде керек қылмайды. Осындай жайттар көңіліңді құлазытады. Кейде мынадай кең әлемге сыймай кетесің. Жан сырымды айтар адамым жоқ, қуанышым мен мұңымды бөлісер жанашыр жан жоқ. Мұндай әлсіздігімді бауырларыма көрсеткім келмейді. Өйткені олар менен күш алады, маған арқа сүйейді. Олардың әкесі де шешесі де менмін. Осындайда жанымда сенімді ер азаматым болса екен, иығына басымды қойып, мен де әлсіз, жүрегі жұмсақ жан екенімді сезінсем деймін. Еркелегім келеді, мейірім мен сүйіспеншілікке бөленгім келеді. Ата-анам тірі жүрсе де олардың өзі бір бала секілді болып қалған. Бара қалсаң тәтті күткен жас баладай қолыңа қарап отырады. Тағдырымның мұндай болғанына ешкімді кінәламаймын. Тіпті ата-анамды да кінәлағым келмейді. Бірақ балалар үйінен шыққан деген сөзді, осы бір қара дақты көтеріп жүру мен үшін өте ауыр. Талай адам аяғымнан шалды, кемсітті, тірі жетім деп қорлады. Сүйген адамым да ауыр сөздер айтып, жылатып тастап кетті. Өмірдің ащысын да, тұщысын да көріп өстім, бірақ сынбадым. Өйткені өмірді сүйемін. Алдағы күннен күтерім көп. Бағым ашылып, бақытты болатыныма сенемін. Ал ата-аналарға айтарым, балаларыңызға қымбат зат әпермесеңіздер де, мейірім мен жылы сөздеріңізді, ыстық құшақтарыңызды аямаңыздаршы. Әр бала бақытты болуға лайықты. Өкінбе, өкпелеме бүгініңе, өмір болмайды түңілуге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып қақың бар жүгіруге. Кейіпкерім өте ақылды, мықты жан екен. Осындай рухы мықты, жігерлі, табанды, еңбекқор, адал, иманды қыздарымыз көп болса екен. Тағдыр тәлкегіне түсіп, қаншама қиыншылық көрсе де, өмірдің сынақтарына сынбай, құламай осы күнге жетіп отыр. Бауырларын бауырына алып, ата-анасындай жанашыр, қамқор болып отыр. Кейіпкеріме болашақта өткенін ұмытып, өз бақытын тауып, жан тыныштығында өмір сүрсе екен деймін. Деніміз сау, отбасымыз аман болсын. Соңы